халықтың атынан гүл шоқтары. Бегелдиновтың ескерткішіне соғыс жылдары жұмылдырылған тұрғындардың саны оның халқының 1/4 бөлігін құрады. Шақырылғандар 97.801 адам. Оның 33.950 адамы сол соғыста қаза тапты. Ұлы Отан соғысына қатысқан 512 қазақстандық Кеңес одағының батыры атанды. 4-еуі 2 мәрте батыр атаға берілді. Біздің 47 жерлесімізге, ақмолалық жауынгерлерге Кеңес одағының батыры атаға берілді. Аға жетпес батырлығының арқасында біз бейбіт, бақытты өмір сүрудеміз. Қазір осы мәңгілік алаудың алдында алдарынан бас иеміз. Ұлы жеңіс мерекесі құтты болсын.